Сәлеметсіңдер ме, оқушылар! Бүгін біз «к» дыбысына байланысты диктант жазамыз. «К» дыбысы – дауыссыз қатаң дыбыс. «К» әріпі сөздің басында, ортасында және соңында тұрады. Көйлек, күрек, күріш, үкі, түлкі, инелік, екі, кеме, етік, күн, үйрек, сөмке, төсек.